қар көбесі сөгіліп, жерана бусанып, көптен күткен көктем келді. Бірақ біздің елде жайма шуақ мезгілмен қауіптің қатар келетіні тағы бар. Бұл су тасқыны. Бұл былтырғы қызыл судың салдары. Ресми статистика бойынша ел аумағында 350 үй мен 3 мекемені су басты. Жылдағы сол сценарий алдағы күндері тағы қайталануы әбден мүмкін. Әрі болжам жылдағыдан да күрделі. Биыл елдің 80% өңіріне қауіп төніп тұр. 11 облыс қызыл деңгейде, тағы 4 өңір су тасқыны болуы мүмкін аймақтар қатарында. Осы қыста қалың қар әдеттегіден көп түсті. Күн көзі жылынып жауын жауса, жағдай тіптен қиындайды. Қазіргі болжам бойынша 217 елді мекенді қызыл су шаюы мүмкін. Мәселен, Қостанай облысындағы Қарамырза ауылы жылда қар құрсауында. 4 жыл бойы ауылды су басқан, биыл тағы қауіп төніп тұр. Ондаған үйді су басуы мүмкін. Қарамырза ауылы Түнтігір өзенінің жағасына жақын, ойпаңда орналасқан. Ағынды сулар осы жерге тоқсат, үйлер жағаға жақын болғандықтан бөгеттер салу мүмкін емес, тек жалғыз жол бар. Ол тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру. Бірақ халықтың ауылдан кеткісі жоқ, шаруашылыққа жайыл дейді. А что там 3 дня, 4 дня вода уйдет же? Өсіп өнген өлкеміз, кеткіміз келмейді. Бәрібір қайда барамыз? Қызыл суға 3-4 күн төзе тұруға болады. Бұған дейін де шыдап келдік. Су басып жатса, кейін кешекпен керекті заттарымызды жинап, уақытша кетіп қаламыз. Вот до сюда заходит вода. Суходы. Үйге кіре ме? Бай кіреді үйге. Сіздер не істейсіздер сонда? Школға кетеміз. Қанша күн тұрасыңдар? Где-то 3-4 күн. Принимаем максимальные меры, чтобы... Еріген қар суы ағынан басқа бағытқа бұру үшін жыл сайын аудан бюджеттен коммуналдық кәсіпорындардың техникасы мен арық қазу жұмыстарын жүргіземіз. Өткен жылы өзен жағасынан қосымша 2 арық қаздық. 2 жыл бұрын Ақтөбе облысы Қобда ауданындағы болған апат Өтек ауылының көпірін су шайып өтті. 500-ге жуық тұрғын оқшау қалды. Еріген қар су ағысының қатты болған сонша бірнеше тонна бетон мен кірпішті санаулы сағатта бұзып кетті. Дәл осы ауыл биылда қауіпті елді мекендердің қатарында. Қырдан келетін қардың еріген суы тұтас ауылды шайып кетуі мүмкін. Бұл жайт үкімет отырысында да айтылды. Былтыр жергілікті билік 3 жерге бетон құбырын орнатқан, қазір мердігер көпір астындағы қарды тазартуға кірісті. Аудан әкімшілігінен мердігерлер келіп, ауыр техникаларды ауданнан жіберіп жатыр. Касинтот, погрузчик сияқты техникалар келіп, мына қалың қарды тазартып жатыр. Бізде ауылдан қарап қалмай, ауылдың адамдары болып, жол біздікі. Көмек беріп жатырмыз. Батыстағылардан бөлек тасқыннан төнетін қауіп шығыстағыларды да шошытып отыр. Зайсан ауданындағы 4000-ға жуық үйді қызыл су шайып кетуі мүмкін. Оның үстіне өңірде қыс қатал болғанмен көктем келмей жатып, ауа температурасы күрт жылына бастады. Қарашаны қорқытатында осы. 15-17 градус сонда жылы болды. Бұл енді өмірде табиғатта болмаған құбылыс деп есептейміз. Сарқырап, кәдімгісі аққанда қаттақ, сұмдық ақ. 2 айдан келіп аққанда бұл төтенше жағдай аяқ астынан апат айтып келмейді деген жағдай. Зайсан ауданының маңында бір емес 5 өзен бар. Әсіресе үлкен қауіп үйдене су қоймасынан төніп тұр. 60 жыл бұрын салынған гидроқұрылғы апатты жағдайда оны қалыпқа келтіруге жергілікті әкімдіктің қалтасы көтермейді. Шарасыздықтан жағдайды тек бақылаумен шектелуде. Ол жарылған жағдайда 4 елді мекенді басып қалу қаупі бар. Ол атап айтқанда Жарсу, Бақасу, Саржыра, Кенсай елді мекендерін. Қазіргі таңда транзит режимде. Ел аумағындағы 11 облысқа наурыз айының аяғында қысылтаяң туы мүмкін. Бұл қазгидромет болжамы. Бұл кезде ауа температурасы түнгі сағаттарда да 0 градус шамасында көрсетеді, ал күндіз плюс 3-13 градусқа дейін оңтүстік батыс өңірлерде 15-20 градус жылынады. Апат айтып келмейді, бірақ қайтып келеді. Биыл қар қалың, сол себептен өзен көлдер арнасынан тасуы ықтимал. Бұл қауіпті күшейте түсуде. Шығыс Қазақстан облысының кей өзендерінде, Абай облысының кей өзендерінде, Қарағанды облысының, Ұлытау облысының, Қостанай облысының, Ақмола облысының және солтүстік Қазақстан облысының, одан кейін Ақтөбе облысының өзендерінде қар қоры орташа көп жылдық мәндерден жоғары.
Бұл болжам ғана. Апат бұдан да күрделі болу мүмкін. Мамандар жағдай ұшыққан жағдайда бірден дабыл қағамыз деп отыр. Ауа райы күрт өзгеріп, демек тез жылып кеткен жағдайда барлық өңірде де бұндай қауіп болады. Қазгидромет күнделікті оны бақылауда ұстауда. Егер ондай күрт өзгеру жағдайлары болатын болса, және 3 тәулік аралығында алдын ала ескертетін болады. Қызыл суға қарсы тұру үшін өңір-өңірде жұмыс қызғанға ұқсайды. Ауыл аймақтардың айналасына бөгет салады, құбырлар тазалайды, мұз жару, қар шығару жұмыстары жүргізіледі. Үйреншіктердіз, бірақ апатты сейілтетін әрекет бұл емес. Бүгінде Қазақстанда 1502 гидротехникалық нысан болса, оның 3-тен 1-і тозып тұр. Мәселен, мына менің артымдағы Есіл өзенімен еріген қар су жиналатын Астана су қоймасы 1970 жылы салынған. Алайда кеңес үкіметі кезінде тұрғызылған нысан 24 жылдан бері мүлде жөндеу көрмеген. Астана су қоймасы секілді қазір 537 гидротехникалық құрылымға жөндеу керек. Өйткені ескіріп тозығы жеткен, тағы 4-ті апатты жағдайда тұр. Қосымша 40 су қоймасын салу межесі бар. Ал 42-те құрылған су министрлігі қажетті қаржы көлемінің есебін аяқтай алмай жатыр. Олардың бәріне қазіргі таңда жоба дайындалуда. Және жол картасы істелінді. Сол жол картасындағы жұмыстардың бәрін қазіргі таңда атқарылып жатыр. Бұл жоспарлардың бәрі қай жылға дейін орындалу керек? 2030 жылға дейін 5 жылға атқар. Тозығы жеткен гидротехникалық нысандарды қалыпқа келтірмейінше су тасқынының себебімен емес баяғыша салдарымен күресіп әлекке түсеміз. Жақсы сушының ізінен су ереді, жаман сушының ізінен шу ереді. Сарапшы Ерлан Бадашев осылай дейді. Қазақстан суға зәру мемлекет, сондықтан тасқыннан қорқудың орнына игеруді үйренетін уақыт жетті деп отыр. Залға мына қазір тұрған Астана контррегулятор. Осындай нелер бүкіл Қазақстанға салынған бар, 90%-ға дейін реттелген. Бірақ олардың қазір басқару жүйесі жоқ. Қазір мен қарным ашайтын, су маманының есебінде қарным ашайтыны су тасқыны мен төтенше жағдайлар министрлігі айналысады. Кеңес үкімет кезінде тасқын суды реттеу басқару мен технологиялық сушылар айналысқан. Расында су министрлігі құрылғанмен жауапкершіліктің көбі әлі төтенше жағдайлар министрлігінің мойнында, бірақ ведомствоның жұмысы премьер-министрдің көңілінен шықпай отыр. Жуырда ғана өткен үкімет отырысында Бектенов төтеншеліктердің тасқынға жүргізетін дайындығы қағаз жүзінде ғана деп сынға алды. Министрлік жыл сайын көктем республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу шеңберінде су тасқыны кезеңіне әзірлік барысын тексереді. Барлық өңірлер су тасқынына толық дайынбыз деп баяндайды. Ал сайып келгенде тұрғындар және су басқан ғимараттар мен инфрақұрылым зардап шегеді. Яғни бұл оқу-жаттығулар формальды түрде өткізілетінін, ал дайындық қағаз жүзінде ғана қалатынын көрсетеді. Енді әрине кейбір елді мекендердің арғы тазаланбай қалса, қар шығарылмай қалса, әрине күн жылып ол ерігеннен кейін сол аумақты баспай қайда барады. Төтенше жағдайлар министрлігі әдеттегідей су тасқынына сақадай сай дайымыз деп отыр. Оқыс жағдай орын алса 47 мыңға жуық жеке құрам, 12 мың техника, 18 тікұшақ көмекке жұмылдырылмақ. Толығымен дайынбыз. 64 километр бөгеттер салынды. 52 километр абалабаны жасалды. 13 миллионға текше метр жуық қар шығарылды. Су тасқынының алдын алу жұмыстары қарапайым қар күреуден басталады. Қыс келгелі ақұлпа астаналықтарды әбден әуре сарсаңға салды. Көшеде кептеліс көбейді, жол көлік оқиға шиеледі. Астана қаласының әкімдігі биыл елордаға соңғы 4-5 жылда жаумаған қар жауды деп отыр. Бұған мына Сарыарқа ауданындағы полигон дәлел. Былтыр 15 сәуірге дейін қаладан мұнда 1,047,000 куб қар шығарылған. Ал бүгін наурыздың 2-ші аптасы, қар тазалау жұмыстарына әлі 1 айдан астам уақыт бар. Полигонға жиналған қар көлемі 1,137,000 кубтан асып кетті. Басқан айтпағанда бас қаладағы жағдайда мәз емес. Күн күрт жылынып кетсе, көшедегі арықтар арнасынан тасып жататыны бар. Байқоңыр ауданынан келетін су бар. Сол су осы арық бойынша өтеді. Бұл арнайы бу шығарғыш затпен тазартылады. Су сосын
үлкен неге негізгі полеға шығарылады. Жұмыстар 1 ақпаннан басталды және 1 мамыр аралығында өтеді. Тасқын су толығымен тоқтап, су қардың сулары кеуіп кеткенше біз жұмыс жасай береміз. Әкімдік елорданы су баспайтынына сенімді, бірақ іргесіндегі ауылдарға кепіл жоқ. Мәселен, Астанадан 18 шақырым қашықта жатқан Қоянды ауылы. Қоянды ауылының халқы биыл да үй үстінде отыр. Жол мен үйлерді жағалай жатқан ақұлпа адам бойынан асады. Жұрт жылда күн көзі жылынса, қалың қар еріп, ауыл су астында қалатынын айтады. Жалпы Қояндыда болып жатқан жағдай, биылғы көктемгі су тасқынына ешқандай бізде дайындық жүргізілген жоқ, ешқандай бір қар да шығарылып жатқан да жоқ. Бізде жылда осылай өз. Жылда суға кетеміз. Көл болады мына жер. Қайықпен жүреміз де ғой. Бұнда адами фактор. Ауылдың сыртқы суларын ауылдың ішіне кіргізбеу, яғни соған бөгет тоғандар істеу, арықтар қазық болып суды ағызып жіберу деген мәселе мысалы сондайлар бар. Қояндының қарын тазалауға биыл 55 миллион теңге бөлініпті. Әкімнің айтуынша қазір екінші тендер ойнатылып жатыр. Жұмыстар мердігер табылмаған соң саябырсып қалыпты. Мемлекеттік сатып алу 15 наурыз аяқталады. Сондықтан ауылды су баспайтынына әкім сенімді. Ауылды жаңа сіздер айтып отқандай бір қорқынышты су алып кететін деген мен өз басым оған жол берілмейді, себебі жоспар бар. Ал арызын айтқандар әкімнің сөзіне сенбейді. Бұған жылда қайталанатын су тасқыны себеп. Сондықтан ауылдағы ахуалды шенді шекпенділер келіп, көзімен көрсе деген тілегін жеткізді. Қояндыдағы түсірілімге парламент мәжілісінің депутатын ала бардық. Ауылды басқан қалың қарды көргенде халық қалаулысының өзі жағасын ұстады. Аяғастан күн шығып, күн жылынатын болса, мынау ауыл судың астында қалады. Ол белгілі жағдай. Мен құрушым негізі өз мамандығым. Өзі ойламай берілген нәрсе. Еңісіне де қарамаған, жазығына да қарамаған. Қазір өзің қараңызшы, мына қаншама 1,5 метр қар жатыр, мына үйлердің бәрі қазір судың астында қалады. Сондықтан бүкіл Қазақстан бойынша қазір осындай жағдай. Қоянды секілді қардан қорқып отырған ауыл көп. Тасқын судың алдын алу жұмыстарын жүргізетін екі білдей министрлігі бар елде төтенше жағдай жарияланбау керек дейді сарапшы Ерлан Бадашев. Мен қазір айтар едім, тасқын суды реттеп басқарған мамандар жоқ бізде. Су министрлігі жаңадан құрылып жатыр ғой. Төтенше жағдай министрлігі екеуі тұрып, осындай жағдайға келтіру, төтенше жағдайға келтіру үлкен сын. Біздің жағдай Қазақстанда суға мұқтаж елде су көптен, су тасқынынан төтенше жағдай болмау керек. Су тасқынына қаншалықты дайынбыз? Су тасқынына енді барлық инертті материалдардың бәрін алып дайындап қойды. Қазіргі таңда техникалармен қамтамасыз етілді. Осы керек болған жағдайда қосымша техника мен инертті материалдар алынатын болады. Яғни дайынбыз ба? Дайынбыз. Тасқынға қарсы тұруға бір емес екі бірдей министрлік тас түйін дайынбыз еді. Бірақ былтыр да осылай уәдені үйіп төккен жауаптарды құлақ естіді, нәтижесін көз көрді. Елді мекендерді су басты. Алайда жұмысы шикі болған атқамінелердің бірдей біреуі жылы орын босатқан жоқ. Ал биыл үкімет үйіне келген жаңа басшы Бектенов сын сағатта сылтау қабылдамайтынын айтты. Ендігі аймақтардағы ахуал мен министрліктердің жұмыс нәтижесін уақыт көрсетеді.